Астанадағы нөмірі бірінші перзентханада 4 күн бұрын қайтыс болған 35 жастағы келіншектің өліміне қатысты бүгін дәрігерлер ресми мәлімдеме айтты. Олар марқұм Альфия Соппекованың сирек кездесетін қан эмболиясына шалдыққанын, оның өмірін сақтап қалуға ешқандай мүмкіндіктің болмағанын айтты. Дегенмен медициналық сараптамалық нақты қорытынды бір аптадан соң белгілі болады. Қайғылы оқиғаның мән-жайын тілшіміз Сәуле Алдамұратқызы жеткізеді. Альфия перзентханаға тамыздың 29 күні өз аяғымен барады. Сол уақыттан бері 4 күн бойы жолдасы туыстарымен телефонмен сөйлесіп жүріпті. Байланыс тек 42-тің бірі күні кешке таман үзілген. Дәрігерлер келіншектің жақындарын жағдайы ауыр деп шақыртқан алайда, олар жетем дегенше жүкті әйелдің жүрегі тоқтапты. Акушерлер кесір тілігін жасап, іштегі баланы алып үлгерген. Нәресте қазір жансақтау бөлімінде. Ал аяқ асты қайғыдан есеңгіреп қалған Альфияның туыстары оның өліміне дәрігерлерді кінәлап отыр. Денсаулығы болмаған екен дейді. Қалай денсаулығы болмаған? Ода угроза болған жоқ. Көтергеннен бастап ол ешқандай аурумен ауырған жоқ. Не гриппен ауырған жоқ. Күнде көріп жүрген адам ғой. Гриппен ауырған жоқ. Ешқандай жаман аурулармен ауырған жоқ. Анализдерін бәрін вовремя тапсырады. Осы 7-ші емханаға тіркелген өзі. Астананың бас акушер-гинекологының айтуынша, Альфияда су қағанағының қан эмболиясы, яғни қан тамырларының бітеліп қалуы диагнозы болған. Бұл босанатын әйелдердің кенеттен қайтыс болуына себепші болатын аурулардың бірі. Оны жүктілік кезінде анықтау мүмкін емес екен, тек босану кезінде ғана белгілі болады. Осындай диагноз соңғы 3 айдың ішінде Астананың дәл осы перзентханасында көз жұмған 5 әйелдің екеуінен анықталыпты. На 15 родов. Бұл 15 мың әйелдің біреуінен табылатын сирек сырқат. Астанада жылына 30 мың бала дүниеге келеді. Қайтыс болған әйелдердің екеуінде осы диагноз болды. Бұл дертке шалдыққандардың 90% тірі қалмайды. Дегенмен бір орталықтан 3 айдың ішінде 5 әйелдің қайтыс болғаны халықты дүрліктіріп жіберді. Тіпті денсаулық сақтау басқармасы мамандарының өзі дәрігерлердің біліктілігіне күмәнданатын секілді. Себебі олар тез арада акушер-гинекологтарды оқытуды бастап кетіпті. Это тяжелая работа, куда как бы наши медработники не хотят идти. Негізі акушер-гинекологтардың, анестезиолог пен неонатологтардың жұмысы өте қиын, ешкімнің барғысы келмейді. Сол себепті ол жерде кадр тапшылығы бар. Қазір оларды оқуға жергілікті бюджеттен 100 миллион теңге бөлінді тіпті. Пәтермен қамтамасыз ету жағда қарастырылып жатыр. Решается вопрос о выделении квартир. Зерттеу қорытындысы бұған дейін болған үш жағдайда дәрігерлердің кінәсі барын көрсетпепті. Тек бір жағдайда ғана келіншекті аман алып қалу мүмкіндігі болған екен. Ол акушерлерге қатаң сөгіс беріліп, оларды бала тудырудан уақытша шеттетті. Ал перзентхананың бас дәрігері қызметінен кетті. Ал Альфия Спабекованың қазасы бойынша қорытынды бір аптадан соң белгілі болады. Марқұмның артында жаңа туған сәбиімен тағы 13 және 7 жастағы балалары қалды. Сәуле Алдамұратқызы, Сапар Ақынқалжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.